Мысал сахих Бухари дейміз. Сонда не Бухариға дейін сахих болмады ма? Болды. Бірақ ол жинақталып кітап боп құрастырылмады. Алғаш боп сахихтарды жинаған адамдардың бірі ретінде. Сондықтан оны Бухаридің сахихы деп атаймыз. Ол Бухаридің сахихы емес қой, Бухаридікі емес қой. Хадисті Бухари алды болсын деп адамдардан бүйтпейді. Соны сараптап бар. Сондықтан да мысалы сіздерге бір нәрсе, мысалы біреу айтады, мына хадис дағиф, мына сахих қана Хасан дейді. Сонда сіздер бір сұрақ қойыңыздар. Өзі бауын сахих хадистің сахих дағиф болуы қалай? Жауап жоқ оларда. Өйткені хадис сахих деп ол іштихатпен болатын нәрсе. Пайғамбарымыз айтқан жоқ, мұнша хадисім сахих болады, мұнша хадисім дағиф болады деп. Пайғамбарымыз айтып кеткенде ол бізге ұстану міндет болған болар еді. Ал енді мына мысалы имам Бухарида болған сахих хадис Муслимде дағиф. Ал Муслимдегі сахих хадис Бухариде дағиф іштихатпен. Өйткені хадистің сахих дағиф болуы мынау сәннатта тұрған адамдарға ғана байланысты үкім беріледі. Сондықтан сәннатта тұрған адамның бірін бұл ағамыз дұрыс деп тапқан болуы мүмкін. Не үшін дұрыс деп? Өйткені мына жердегі екі имамның бағасын алады. Ал сол сәннатта тұрған адамды бұл ағамыз дағиф деп тауы мүмкін. Неге дағиф десе, оны бәленше түгенше дағиф деген дейді. Сөйтіп алады да бұл кісі дағиф деп үкім береді, бұл кісі жаңағы адамдардың сөзін алып сахих деп. Ол да болады. Сондықтан да ол мысалы хадистің сахих дағиф болуы уахи емес, іштихат. Ол деген сөздің мағынасы не? Біреуде сахих болған хадис, екінші біреуде дағиф. Неге айналла деген хадисті Бухари риуаят қылмады? Имам Муслимнің ұстазы. Әлде Бухариге ол хадис жолыққан жоқ, Бухари оны көрмей қалды дейміз бе? Оны қалай көрмей қалды дейміз, ол хадисті имам Мәлік Муаттасында келтіріп жатыр Бухариден алдын бір 100 жыл. Демек бұл хадисті Бухари риуаят қылмаған ішкәл бар Бухари үшін бұл хадисте. Сондықтан Бухари оны риуаят қылмады. Бірақ имам риуаят оны дұрыс деп санады. Оның да себептері болды, іштихат қылады. Сондықтан кейде хадис сахих болады. Қай жағынан? Мәтіні, бірақ сәнәт дағиф болуы мүмкін. Кейде хадистің мәтіні әлсіз болады, жаңа айналла деген сияқты. Сәнәті сахих болғанмен.